Сүткент ауылындағы 60 жылға жу уақыт бұрын саялы саябаққа айналған орын жаңа кейіпкенуде. Ауыл ақсақалдарының айтуынша еліміз тәуелсіздік алған жылдары тарихи тереңде жатқан демалыс орнының сау тамтығы қалмаған. Ағаштар отынға, қоршаулар ұстағанның қолында кеткен. Алайда ағымдағы жылы саябақты гүлдендіру ісі қолға алынып, түрлі ағаш көшеттерін егу және орталық сахна салу жұмыстары жүргізілуде. Мұнан өзге де ауылдағы атқарылып жатқан жұмыстардың барысымен де танысып айтқан болатынбыз. Ауыл ел бесігі. Ауылдағы тұрғындарды қажетті инфрақұрылыммен қамту бүгінгі күннің басты мәселесі. Яғни елді мекендерді гүлдендіріп көркейту ісі қалтқысыз атқарылуда. Соның бірі Шардара ауданына қарасты Сүткент ауылында да жүйелі жұмыстар өз шешімін тауып келеді. Яғни кіші көшелерді асфальттау, аяқ жолдар салу, ауыз сумен қамту, түнгі жарықтандыру жүйесін орнату бойынша мәселелер мардымсыз қалып жатқан жоқ. Ауыл әкімінің айтуынша, жыл басында Тоқсанбаев көшесін жөндеуге бюджеттен 24 миллион теңге қаржы қаралып, бүгінде жоспар өз деңгейінде орындалыпты. 2020 жылға биылға істелген жұмыстар өте көп. Оны және де істелетін жұмыстар да көп әледі. Биылғы жұмыстарымыз осы Тоқсанбаев көшесін орта жөндеуден асфальттан өткіздік. Және де жалпы ұзындығы 1,8 шақырым көшені құрайтын жалпы сомасы 24 миллион теңгеге осы орта жөндеуді сапасына сай етіп шығардық, және де істеп шығарды. Оны асфальт жауапкершілігі шектеулі серіктестігі істеп шығарды. Және де мынау осы биылға жұмысымыз бар. Орталық және саябақты өздеріңіз көріп кеткендей, орталық ескі саябақты қалпына келтіру жұмыстары болып отыр. Оның ішінде және де абаттандыру жұмыстары, аяқ жол, жарықтандыру, және де ойын алаңшалары бар. Және де үлкен айтқанда үлкен алаңдар бар. Соны цена байқан. Оның жалпы сомасы 22 миллион теңге құрайды. Бүгінгі таңға ол осы айдың соңына тапсырыспен беріледі. Жоспарлар бар. Бізде енді қайтып айтып кеткендей, мал шаруашылығымен мынау мемлекеттен бөлініп отқан жеңілдетілген кредитпен бойынша алып отырып, оған бірнеше кәсіпкерлерді қазір ұсындық ауданға. Солардың, егер де сол кәсіпкерлік палаталарынан және кәсіпкер және мынау микрокредит ұйымдар мақұлдаса, біз осы кәсіпкерлікті дамытамыз. Мұндағы тұрғындардың негізгі табыс көзі егін және мал шаруашылығы. Сонымен қатар жеке кәсіп ашып еткен еңбектің жемісін көріп отырған кәсіпкерлер де жоқ емес. Мәселен, Шыныбаев Ерсейіт есімді азамат осыдан бірнеше жыл бұрын 70 гектар жерге 1200 түп алма ағашын егіп, қазіргі таңда өнімін сұраныс бойынша сатылымға шығаруда. Ал жұмыссыз жүрген азаматтардың санын азайтып, өз ісін бастауға ниеттенгендерге көмек көрсету мақсатында да біршама жұмыстар атқарылған. Осы өрлеу бағдарламасынан алдым, шаштараз ашам деп, шаштаразды аштым. Одан кейін атаулы әлеуметтік көмектен де оған да тапсырып, одан да алдым. Оған жаңағы қыздардың тырнақтарын, сандейтін заттарды алдым. Соны жасап жатырмын, шаштаразбен сұлулық салонын есебінде қылып. 1200 түп бақшамыз бар, 5 гектар. Қар өрігіміз бар, сосын алма бар, алмадан бір 15 тонна жылына аламыз, қар өріктен бір 2 тоннадай жылына алып сатып жатырмыз. Диқаншылық мақтамыз бар, мақтадан жылына әйтеуір бұйырғанын алып 100 тоннадай өткізіп жатырмыз. Алманың қандай түрлері бар? Алманың 5 жұлдыз бар, семерянка бар, золотой превосход бар. Құдай қаласа, жоспарлар осы бақтың жаңа өнімдерін жақсылап танымап еткізу, шығару, сату. Қарты бар елдің қазынасы бар дегенде, ауыл ақсақалдар осыдан 60 жылға жуық уақыт бұрын салынып, алайда кейін жарамсыз күйге түскен саябақты қайта гүлдендіруге атсалысуда. Бүгінде жұмыстың 80%-дан астамы аяқталып, жақын арада пайдалануға берілмек. Атқарылған жұмыстарды әрқашан назарда ұстайтын ауыл азаматтары округ әкімінің атқарып жатқан жұмыстарына өзіндік бағасын да берді. 91-92 жылдары сол өсіп тұрған талдар қырқылып, одан ол отынға айналып халықтың жағдайы төмендеп кеткеннен кейін сол бірте-бірте сол талдардың барлығы жоққа айналды ғой. Саябақ, жалаңаш саябақ деп айтуға да болмайды, сондай жағдайға келді. Ал енді содан кейін мұны
Осыдан екі жылдан асық болды, мұны ауылымызға Айдосы Олжас деген жігіт әкім болып келгеннен кейін осы бір сөз кезегінде екеуміз отырып ақылдасып, Олжасқа осы бір саябақ уақытында осында бір керемет саябақ еді. Халық бір мезгіл келіп демалушы еді. Осыны қолға алсақ, қайтадан жаңғыртсақ, жаңғыртсаң деген ұсынысым тастап едім. Олжас оның менің ұсынысымды қолға алып, соныменен ауданның әкіміне шықты. Ол кезде Қаржау Болатбек деген жігіт ауданның әкімі еді. Сол ауылдың бір үлкен бір жиналысында осы мәселені Олжаспен ақылдасып келіп, мен осы мәселені қойдым ауданның әкімінің алдында, халықтың алдында. Ол кісі сөзімді жерге тастамай, сонымен мемлекеттен азынаулы қаржы бөлдіріп, мына жерді түгелдей қоршалаттық сол жігіттің тікелей басшылығымен. Ал енді кейіннен мұның ішкі жұмыстарына мынау жолдың төселуі бар, мынау талдың отырғызылуы бар, басқа-басқа көптеген жұмыстардың барлығына тікелей өте үлкен көмегін тигізген ол біздің мына ауданымыздың қазіргі әкімі Қайрат баламыздың өте үлкен көп көмегі тиді, әлі де тиіп жатыр. Сол жігіттің арқасында мынау тікелей Олжастың ауыл әкімінің басшылығыменен осындай көптеген жұмыстар істелініп жатыр. Әзірге егін шаруашылығымен айналысатын диқандарға ауыз су толықтай жеткілікті, тұрғындар тарапынан түсетін арыз шағымдар, өтініштер әрқашан назарда болатынын айтқан округ әкімі алдағы уақытта әлі де атқарылатын жұмыстардың бар екенін атап өтті. Мақсат Тоқсанбай, Ғалымжан Ерназаров, Айғақ қоғамдық телеарнасының жаңалықтар қызметі.